Қазақ тілінің төл табиғаты сақталуы тиіс. Сөйлеу және жазу барысында қазақ тілінің дұрыс қолданылуын қадағалау қажет. Бұқаралық ақпараттар құралдарында тілдің қолдан саясын кеңейту керек. Бүгін осындай келелі пікірлер тіл мәдениеті, сөйлеу және жазу атты тақырып аясында өткен дөңгелек үстелде айтылды. Тіл жанашырлары баспасөз арқылы мемлекеттік тілдің қоғамдағы беделі мен мәртебесін арттыру керектігіне тоқталды. Қазір біреуге аяқ киім, бас киім бірге жазсаң, бетке таңғалып қарайды. Аяқ киімнің бөлек, әбден бөлек жазып санақ керек екен, бөлек жазды. Іштара деген сөздің ортасына сықша кемейді десең, жұрт таңғалады. Қазір мысалға өкінішке орай дегенге біз таңғалмайтын болдық. Тіпті журналистер де, тіпті мен филолог адамдардың аузынан естіп қаламын осы өкінішке орай деген сөзіңіз. Қазақ тілі азаматтардың өзінен. Оның бер жағында қазір жастар сөйлесе болды. Мен Еуразия ұлттық университетінің студенті болып табыламын дейді.